Алматы облысында 300-ге жуық кітапхана болғанмен, олардың бәрінің бірдей материалдық техникалық базасы жаңартылмаған. Елбасы Нұр Отан партиясының саяси кеңесіне кітапханаларды білім орталықтарына айналдыру керектігін тапсырған болатын. Тапсырманы жүзеге асыру мақсатында Талдықорғанда электронды кітапханалардың бірыңғай сандық кеңістігі тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Шара барысында кітапханаларды цифрландыру жұмыстары талқыланып, кітаптар мен оқулықтарды электронды нұсқаға ауыстыру мәселелері көтерілді. Басты міндет кітапханаға оқырман тарту. Тарихи құжаттар бар, құндылығы мол құжаттар бар, оның бәрі әрбір адамның қолына жете бермейді. Сол себептен соның бәрін электронды түрін жасауымыз керек, кез келген адам оны оқи алу керек. Бұл бірінші. Екінші, кітапханалар болашақта білім орталығына айлану керек. Бүкіл жаңағы ең соңғы ақпараттарды осы библиотекалардан, кітапханалардан алу керек.